Быйыл Қос ғұлама мәшһүр Жүсіп Көпеев пен Шәкәрім Құдайбердіұлының туғанына 160 жыл. Айтулы датаға орай ұлттық музейде дала даналары атты дөңгелек үстел өтті. Іс-шараға қатысқан тарихшы ғалымдар мен жас ақындар екі алыптың әдебиетіміз бен мәдениетімізге қосқан зор үлестері туралы айтып, шығармаларындағы адамгершілік, дін және тәрбие мәселелеріне тоқталды. Еркін форматта өткен жиында студенттер мамандарға сұрақ қойып, өздерін қызықтырған сауалдарға жауап алды. Мақсат бабалар мұрасын насихаттап, қос ойшылды қазақ қоғамына кеңінен таныту. Екеуде бір күнде бір жылда туып, яғни бір жылда қайтыс болған. Екеуінің туған жылда қайтыс болған жылда бір. Және де ең қызықтысы, бұл екеуі сол қайтыс боларын алдында кездесіп, жаңағы мәшһүр бабамыз өзінің болашағын айтып, сол Шәкәрімге екеуміз осы жылы, яғни дүниеден өтеміз, сен адамның қолынан, мен Алланың қолынан дүниеден өтемін деп айтып кеткен екен. Негізі бұның басты мақсаты, яғни болашақ жаңағы ұрпаққа арнайы насихаттау жұмысы.